أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قرمت مسلمان باورлар Аллах Тағаланың сәттілігін тілеп, Алла Тағаланың берекесін тілеп, Алла Тағаладан білімдерімізге білім қосуын сұрап, және де білімге деген сәттілікке жолығып, пайдалы білім алуымызды нәсіп етуін сұрап, бүгін өздеріңізбен, бүгіннен бастап, Алла қаласа, фиқ сабақтарына кіретін боламыз. Бүгін өздеріңізбен осы алғашқы бірнеше дәріс бойында кіріспе дәрістерін өтетін боламыз. Өздеріңізбен танысатын тақырыбымыз фиқ және шариғат ұғымдары. Енді осы сөздердің анықтамасына келейік. Бірінші, фиқ сөзінің анықтамасына тоқталсақ. Әл-фиқ сөзі лексикада ұғу, ұғыну, түсіну, аңғару деген мағыналарды білдіреді. Мысалға, Алла Тағаланың Құран кәрімде «Әузу билляхи минаш шайтанир раджим» بسم الله الرحمن الرحيم قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول олар ей Шуайб сен айтып жүрген нәрселердің көбін түсінбейміз деді деген сөздерін келтірсек болады. Ал ислам мәдениетінің терминологиялық жүйесінде фиқ ұғымы шариғи құқықтану немесе ислам құқықтануы деп ғылымның пәннің атауын білдіреді. Ар-Рази өзінің Мұхтар ас-Сахихында фиқ сөзінің тілдік мағынасын түсіну, ұғыну деп түсіндіре келе, кейін бұл ұғым шариғат іліміне ғана тиісті айтылып, шариғат ғалымы фақих, яғни шариғи құқықтанушы деп аталатын болды деген. Фиқ ілімінің маманы фақих, ал фиқ негіздері ілімінің маманы усули деп аталады. Усули, яғни шариғи негізтанушы жалпы дәлелдерді, ал фақих, яғни ислам құқықтанушысы талдаушы дәлелдерді зерттейді. Имам Абу Ханифаның ғасырында фиқ негіздері ілімі өз алдына жеке ілім ретінде қарастырылмаған болатын. Сол себептен фиқ, ақида, ахлақ ілімдері жалпы анықтамаға тәуелді болған. Кейін әр ілімнің зерттелу өрісі кеңейіп, жеке терминдері пайда болып, әр қайсысы өзіне қатысты жеке анықтамаға иеленіп, ақида ілімі, сопылық ілімі, фиқ ілімі деген дара атауларға ие болған. Имам Абу Ханифа, фиқ ілімі дегеніміз адамның өзіне тиесілі құқықтарды және өзінен талап етілетін міндеттерді білуі деп анықтаған екен. Бұл анықтама әуел баста өз ішіне ақида, этика және фиқ нормаларын бірдей қамтитын жалпы анықтама болған болатын. Бұл анықтама әуел баста өз ішіне ақида, этика және фиқ нормаларын бірдей қамтитын жалпы анықтама болғанда. Ол уақытта жалпы анықтама берілу себебі фиқ ілімі басқа шариғат ілімдерінен бөлінетіндей өз алдына дара ілім болып қалыптаса қоймаған еді. Уақыт өте келе кәлам ілімі мен таухид ілімі имани мәселелерді, ахлақ пен сопылық этикалық рухани тәрбие теориясын зерттеуге кірісе бастады. Фиқ іліміне қатысты адамның өзіне не тиісті және өзіне не талап етілетінін білуі деген жалпы анықтамадан ханафи ғұламалары ақида мен рухани тәрбиеге тән мәселелерді ысырып, оған практикалық амалдар деген ұғымды қосқан. Сөйтіп оның анықтамасын адамның өзіне тиісті практикалық құқықтары мен өзінен талап етілген практикалық міндеттерін білуі деп фиқ іліміне тән анықтаманы нақтылады. Фиқ ілімінің нақты анықтамасына назар аударып көрейік енді. Талдаушы дәлелдерден алынған шариғи практикалық нормалар, яғни үкімдер туралы ғылым. Қайталап айтайық, фиқ ілімінің нақты анықтамасына назар аударсақ, оның анықтамасы мынау. Талдаушы дәлелдерден алынған шариғи практикалық нормалар, яғни үкімдер туралы ғылым. Талдаушы дәлелдер дегеніміз белгілі бір іс-әрекеттің үкімін арнайы қозғайтын дәлелдер. Олар бізге қатысты құқықтар мен міндеттерді тудырады. Мысалы, намазды арнайы атап, оны орындауға бұйырған дәлел талдаушы дәлел болып, намаздың фарыздығы талдап айтылған норма саналады. Фиқ шариғаттың практикалық бөлігі.
Шариғат Аллах тағаланың құлдары үшін сенім мен амал тұрғысынан жүзеге асуын талап етіп бекіткен Құран мен сүннетте көрініс тапқан заңдары мен нормалары. Қайталап айтайық, шариғат Аллах тағаланың құлдары үшін сенім мен амал тұрғысынан жүзеге асуын талап етіп бекіткен Құран мен сүннетте көрініс тапқан заңдары мен нормалары. Сенім тұрғысынан жүзеге асуын талап еткен бөлігін кәлам немесе тәухид ілімі, ал амал тұрғысынан талап еткен бөлімін фиқ ілімі зерттейді. Осы тұрғыда шариғат пен фиқ ұғымдарының парқын айыра тануымыз қажет. Енді сол шариғат пен фиқтың айырмашылықтарына тоқталсақ. Біріншіден, шариғат деп Аллах тағала тарапынан пайғамбарымыз Мұхаммедке саллаллаху алейхи ва саллям түсірілген дінді жалпы айтады. Шариғат толығымен Аллах тағаланың үкімдері саналса, фиқ мүжтахидтердің шариғаттан түсінген пікірі. Бұл үкімдерді түсінуде және іштихат етуде ақыл өз алдына жол ашып, тәуелсіздік танытылмайды. Керісінше, ол әрдайым шариғат негіздеріне бағынышты. Екіншіден, шариғат ұғымы дінде ақида, этика және практикалық амалдармен байланысты нормаларды жаппай қамтыса, фиқ ұғымы тек қана практикалық амалдармен байланысты нормаларды білдіреді. Үшіншіден, фиқ ұғымы ғұламалардың барлық іштихаттарын дұрысын да, қатесін де, ал шариғат ұғымы мүжтахидтердің дұрыс айтқан үкімдерін ғана қамтиды. Төртіншіден, шариғат ұғымы фиқ ұғымынан кеңірек. Аллах тағаланың Құран кәрімдегі «Бүгін сендерге діндеріңді кемелдендіріп, сендерді бөлеген нығметімді тәмамдадым, сондай ақ сендерге исламды дін етумен разы болдым» деген сөзі шариғатты көздейді. Сол себептен шариғат жалпылаушы қағидалар мен негіздерді, ал фиқ мүжтахидтердің Құран мен сүннет мәтіндеріндегі жалпылаушы қағидалардан түсінген үкімдерін білдіреді. Бесіншіден, шариғаттың жалпылаушы қағидалары мен тұрақты үкімдері қадеден пәк, мінсіз саналады. Қайталап айтамыз, шариғаттың жалпылаушы қағидалары мен тұрақты үкімдері қатеден пәк, мінсіз саналады. Ал фиқ үкімдері ішінде мүжтахидтің түсінігіне сай дұрысы да, қатесі де болуы мүмкін. Дегенмен, екі жағдайда да мүжтахид еңбегі үшін сауапқа бөленеді. Аллаһтың елшісі саллаллаху алейхи ва саллям былай дейді: «Төреші үкім шығаруда іштихат етіп, сосын тура тапса, оған екі сауап. Ал үкім шығаруда іштихат етіп, сосын қателессе, оған бір сауап» деп айтқан. Бірақ көп жағдайда дұрыс болады. Қандай да бір мәселенің үкімін баяндауда ғұламалар ақиқатты дәл тапса, онда фиқ шариғатқа сай болды. Ал қателессе, іштихаттары фиқ ұғымының шеңберінен аса алмайды. Алтыншыдан, шариғат үкімдерін қай тұрғыдан болсын, ақида, құлшылық, этика, жүріс-тұрыс нормаларын толық ұстану әр мұсылманға фарз. Ал фиқ мәселесіне келсек, бір мүжтахидке басқа мүжтахидтің іштихадын ұстану міндет емес. Сондай ақ, фиқ бір замандағы не бір елдегі проблемаларды шешуге жарамды болса, басқа бір замандағы не басқа бір елдегі проблемалар шеше алмауы әбден мүмкін. Фақих немесе муфти дегеніміз мүжтахид. Фақих немесе муфти дегеніміз ол мүжтахид адамдар. Мүжтахид дегеніміз фиқ ғалымдары арасында келісілген, яғни Құран, сүннет, ижма және қияс, және де даулы әл-масалих, әл-мурсала, сада-зарай және сахаба сөзі дәлелдерді пайдалануда, сондай ақ олардан практикалық шариғи үкімдерін шығаруда алғырлық қабілеттілігіне иемденген ғалым, шариғи құқықтанушы. Фиқ ілімі бірте-бірте пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи ва саллям және сахабалардың ғасырында пайда бола бастаған. Оның сахабалар арасында пайда болуына адамдардың жаңа оқиғаларға қатысты үкімдерді танып білу қажеттілігі түрткі болды. Фиқ ілімі бүгінгі күнге дейін біріншіден пайғамбар сәлем кезеңі, екіншіден сахабалар кезеңі, үшіншіден табиғиндар кезеңі, төртіншіден мүжтахид имамдардың, яғни фиқ мәзхаптарының кезеңі, бесіншіден өткен іштихаттармен шектелу және іштихаттың іркілу кезеңдерін аттап, қазір жаңадан туындаған мәселелердің үкімдерін зерттеуде іштихатты жандандыру кезеңіне аяқ басты. Ислам шариғаты адам өмірін жан-жақты қамтып, әр адамның ана құрсағындағы нәрестелік кезеңінен бастап,
қабірге қойылу кезеңіне дейінгі өмірін толығымен өз қамқорлығына алған. Шариғат адамзат өмірін барлық жағынан төмендегідей тәртіпте ретке келтірген. Біріншіден, жеке адамның Аллах тағалаға қатысты міндеттерін бейнелейтін құлшылық үкімдерін бекітті. Бұл үкімдер шариғаттың құлшылықтар атты бөлімінде қарастырылады. Қолымыздағы кітап және осы дыбысталып отырған аудио кітап осы бөлімді зерттейді. Екіншіден, адамның жеке жүріс-тұрысы мен көпшілік арасында ұстанатын этикасын жөнге салатын үкімдерді бекітті. Бұл үкімдер шариғаттың адал және арам атты бөлімінде қарастырылады. Үшіншіден, отбасы жағдайын ретке келтіретін үкімдерді бекітті. Бұл үкімдер некелесу, ажырасу, асырау, бала емізу, мұра қалдыру, мұралану секілді мәселелермен байланысты. Бұл бөлім шариғатта отбасы жағдайы деп аталады. Төртіншіден, қоғамдық өмірдегі азаматтық және мал-мүліктік қатынастарды реттейтін үкімдерді бекітті. Бұл үкімдер сауда, қарыз алу, қарыз беру, жалға беру, кепілге беру секілді қатынастармен байланысты. Бұл үкімдерді шариғаттың азаматтық немесе мүліктік қатынастар атты бөлімі зерттейді. Бесіншіден, қылмыстар мен олардың жазаларына байланысты үкімдерді бекітті. Оған ұрлық, зина, арақ ішу секілді күнәлардың жазалары кіреді. Бұл үкімдерді зерттейтін бөлім шариғатта қылмыстар деп аталады. Алтыншыдан, мемлекет басшылығы мен халық арасындағы міндеттер мен құқықтарды, сондай ақ екі арадағы қатынастарды жүйелейтін үкімдерді бекітті. Бұл үкімдер үкімет заңдары деп аталады. Жетіншіден, халықаралық қатынастар мен байланысты үкімдерді бекітті. Бұларға бейбітшілік, соғыс, келіссөздер секілді мәселелер кіреді. Бұл үкімдер халықаралық қатынастар деп аталады. Құрметті бауырлар, өздеріңізбен бүгінгі дәрісімізді осы тақырыппен аяқтаймыз. Аллах тағала баршамызға пайдалы білім берсін, Аллах ілімдерімізді арттырып, Аллаға жақын болатын пайдалы ілімдерден және де осы естігендерімізге амал етуімізді өзі нәсіп етсін. Субханака Аллахумма ва бихамдика ашхаду ан ла илаха илля анта астағфирука ва атубу илейхи.